Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Лав анкетада қонақта мен Ақтілек Көшербаев. Ақтілек, қош келдің. Қош көрдік. Сені көргеніме өте қуаныштымын. Бағдарламаны бастамас бұрын ережелермен таныстырып өтейін. Бірінші ереже тек шындықты жазу. Екінші анкетаның парақтарын жыртпау. Үшінші дәптерді кірлетпеу. Төртінші басқа бір өткін оқымау. Болды. Ендеше алдыңғы қонақ саған сұрақ қалдырып кеткен болатын. Алдыңғы қонақтың бір парақ ашсаң, соңында сұрақ деп тұрады, сол сұрақты оқып жауап берсең. Мен жерде? Иә. Сұрақ деп тұр сол жерде. Ең қатты қуанған кезіңіз дейді. Дұрыс па? Иә. Ең қатты қуанған кезім. Қуанышты сәттердің бірі. Қуанышты сәттердің бірі енді. Анам қуанып жүрсе болды сол ғой. Әрбір анамды қуантқан күндерім барлығы. Мен үшін ең қатты қуанышты күндерім бірі. Жақсы. Және де блокноттың ішіне тілек қалдырған болатын, сол тілекті оқып кетсең. Қызыл блокноттың ішінде. Мен ішінде? Иә. Соңына қарай. Әрқашан қуанып жүре беріңіз дейді. Сіз бақытты болуға лайықсыз. Сынақтарға сынып қалмаңыз. Алла көтере алатын адамға ғана сынақ береді дейді. Ару дейді. О. Керемет тілек. Рахмет. Айтқан тілегіңіз өзіңізге еселеп қайтсын. Енді сұрақтардан бастаймыз. Бірінші сұрақ. Аты жөнің. Айтып отырайын ба әлде жазу? Иә, айтып отыру керек міндетті түрде, және де жазу да керек. Менің атым Ақтілек. Ән саламын тәттілеп. Ән тыңдайтын халқыма мен қаламын бақыт тілеп. Шын фамилиям Марат менің. Бірақ көз Көшербаев Ақтілек деп таниды. Неге Көшербаев? Әкемнің фамилиясы ғой. Әкемнің аты білмесін деп. Негізі фамилияң Марат, иә? Негізгі фамилиям Марат, бірақ Көшербаев болып шығып жүрмін. Бүтке жері Көшербаевтың. Екінші сұрақ, туған күнің мен жылың. Тек, хиттебеге ең алғаш сұхбат берген дейді, айтпаймын дегім. 11-ші күн, 2-ші ай 1900.00. болды. 2000? Жоқ, 1900. Әрі қарай айттың болды. Бірақ шындықты жазам дедім ғой. Уәде берді. Ал, жаздыға. Жарайды. Кеттік. Үшінші сұрақ. Жұлдыз наман. Жұлдыз нама. Жұлдыз жорамал ма? Иә. Балықшы ма деймін? Балықшы болу керек. Балықшы. Төртінші сұрақ. Хоббиің. Хобби. Хоббиім бит ашу. Келіндердің битін ашу. Тойда. Осыны жақсы көремін атты. Бесінші сұрақ. Сүйікті тағамың қандай? Сүйікті тағамым. Ана. Не ғой? Картоп езіп есіне дейді там пюре сияқты, бірақ соның сорпа түріне дейді там бір гречкімен немен істейді ғой. Мен деген ондай естімегем. Сондай тамақ ана сорпа ғой короче. Не ма? Чечевичка. Сол сондай чечевичный суп. Мен чечевичный дейм оны. Ол деген картоп емес қой? Енді чечевичка ғой. Мен картоп деп ойлап жүрмін онда оны. Бәсе картопты қайда кездім, оны еше сорпа қылып жұртып қоям. Кеттік алды. Алтыншы сұрақ. Қандай түс ұнайды? Жасыл. Жасыл кекпеген сол екен ғой. Иә. Жетінші сұрақ. Жақсы көретін фильмің? Жақсы көретін фильм. Ең қатты бала күнінен әлі күнге дейін арасында қарап тұрамын. Жизнь во имя любви деген. Үнді елінікі. Сол кинон қарауға кеңес беремін. Әнші жігіттерге, әнші қыздарға. Керем ішінде мотивация толып отыр. Махаббат та бар. Кеттік. Сегізінші сұрақ. Сүйікті әншің кім? Сүйікті әншім? Әкем өзімнің бірінші.
Manas Kuşerbayev. Қатты үлгі тұтап, мәсе тұтатын. Екінші әншім, туған ағам Амангелді Кушербаев. Болды, осы екеуі. Фархат че? Фархат, Фара ренжемес енді. Тыңдамайын жоқ қойсай. Соңғы кездері Фараны да күшті. Сыйлап жүрмін, өнерін бағалап жүрмін. Соңғы кездері ғой. Иә, соңғы әні ғой күшті өтіп отқан. Қар деген реклама болсын бауырыма. Роза да бар ғой. Роза екеуі, менің әнім екеуіміз бір студияда шықты, екеуіміздің әніміздің арамыз бір апта жақсы нәтиже берген. Сонда бір күшті-күшті жаңалықтар бар ғой. Келесі. 9-шы сұрақ, жақсы көретін кітабың. Жақсы көретін кітабым Оразғали Кіметті. Биіктіктегі сұлулық атын ұмытып қалдым, иә? Тақырыбы биіктіктегі сұлулық. Авторын ұмытып қалдым. Ренжімеңіздер. Иә. Проза ғой, проза. Оныншы сұрақ, достарың көп пе? Шүкір Аллаға. Иә деп қойсам болады. Иә. 11-ші сұрақ, қызың бар ма? Жоқ. Нақты жауап берейін де, шындықты айтамын дедім, жоқ. 12-ші сұрақ, есімі болатын, оған да жоқ деп қойсам болады. Есімі ма? Есімін жазып қойсай, иә? Есімі де жоқ. Есімі болмайды. Өлі қыз жоқ тұрмын. Ал кеттік, сосын 13-ші сұрақ, алғашқы махаббатың кім? Алғашқы махаббатым мектеп кезіндегі ғой, ең алғашқы махаббат басталды партадан дейді. Ажар деген қыз ғой. Доспыз ғой әлі күнге дейін біз. Тұрмысқа шықты ғой ол қыз. Әлі шықпады ма екен? Шыққан сияқты. 14-ші сұрақ, алғаш рет қашан сүйістің? Алғашқы рет 7-ші сыныпта сүйістім. 9-ші класстың қызым мен десең. 7-ші сынып. 15-ші сұрақ, махаббат үшін қандай қадамға бардың, немесе барар едің? Қызылордан қыз болды, Қызылордаға дейдім. Бір түнде андай сөзге келіп қаласың ғой бір. Орысып қалатын бір телефонмен. Сондай кезде бір көз ұшын Қызылорда шығып кеткен кезім болды. Сосын Алматыға да ұшып келген кездерім болды. Ой, мен білгенім деп. Батылдық қадам жасай аламын махаббат үшін. Достойны болса, байықты болса. Кеттік. 16-ші сұрақ. Қиялындағы қыздың бейнесі қандай? Жасыл десең. Қиялындағы қыздың бейнесі... Инопланетен? Жоқ. Андай қазақи ғой. Жүзінде иман жүзі шашырап тұрса болсын, жеткілікті. Иман жүзі дейікті. Анам ұқсаса шамалы болды. Келесі. 17-ші сұрақ. Ең жақын досың кім, есімі? Бала күнде бірге өскен, бір подъезде бір неде өскен. Аслан Анарбек Асекеш деген досым. Сол тек. Торшыта адалар ренжімейді зады. Дұрыс қой енді. Бала күннен өскен дос. 18-ші сұрақ, сүйікті цитатың. Сүйікті цитатам ба? Бабыңда бол бақ құдайдан. Қалай? Бабыңда бол бақ құдайдан. 19-ші сұрақ, сүйікті кумирің кім? Мәғаз үйрен, а? Иә. Тек, 19 сүйікті кумирім ба? Анам дейдеш бұл жолы. Мамам жаман ренжіп қалатын ол. Анам. Кумирім анам болды. 20-ші сұрақ, өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерің бар ма, атап өтсең? Тек, көп ұйықтайым. Дос балдармен андай көп қыдырып кетеміз, PlayStation деген сияқты. Қыдыру. Ұлдарыңыз сұлап өтті ғой. Иә. Жақсы қасиеттерің? Иә, жақсы қасиеттерім ба? Жақсы қасиетім. Вроде жоқ деп қой. Өтірік айтпайтын шығар. Шынымды айтамын тек. Аңқалдақтың мамама ұқсаған осы жағыттарым мен қандай жақсы қасиеттерім бар соның бәрі мамамның бойындағы бар қасиеттер не деген күшті 21 ол сұрақ емес наклейка жабыстыру керек алдында тұрған бір наклейканы таңдап алып соны жабыстыру алдына ма иә так осы жерге жабыстырамын ғой иә өтіріктің үстінен бастаймын бастым 22 естелікке сурет сал. Үй салайыншы.
Бала күнгі арманым ғой. Осы жерде салып тойын да. Өзіме бір есік салып қойдық. Қалған бәрі терезе. Болды. Көрсетерсің камераға. Күретке. Қисық үйді қойды. Қисық үй. 23. Бұл келесі қонаққа бір сұрақ. Сұрақ дейсің де, өз тарапыңнан бір сұрақ қойып кетесің. Келесі қонаққа ма алдындағы? Иә. Абайды Абай қылған кім? Абайды Абай қылған Мұхтар Әуезов. Абай жолы. Танытқан ғой, иә. Танытқан, иә. Білдірген, үшін түсінеді ғой оқушылар. Болды. Келесі. Блокноттың ішіне бір тілек. Жазам ба тілек? Келесі қонаққа, иә. Өзің оқыған тілектен кейін жазасың. Келесі бетке ма, әлде осы жерге жаза берейін ба? Келесі сол оқығанның қасына жаза берсең болады. Берген ма? Иә. Халықта. Осымен де біздің бағдарлама аяғына келіп жетті. Келіп барынша шынайы сұрақтарға жауап бергеніңе көптен көп рахмет. Өзіңнің көрермендеріңе бір-екі ауыз жылы лебізің болса, мархабат. Құрметті достарға, иә, ардақты кеше өткен бірінші қыз келіншектерді 8-ші наурыз халықаралық аналар мерекесімен құттықтаймын. Одан кейінгі көрісу күнімен шын жүректен құттықтаймын. Одан кейін 22-ші наурыз қазақтың ұлттық мерекесі құтты болсын. Жаңа жыл. Жаңа жылымыз құтты болсын. Жаңа жылда жаңа табысқа, жаңа берекеге жете беріңіздер. Алматымыз, Қазақстанымыз, Астанамыз, бас қалаларымыз дами берсін, өсе берсін, артымыздан еретін біздердің алдымыздағы аға буын толқындарымыз аман болсын, сол сілтейтін. Бастысы отбасыларыңыз аман болсын, ата-аналарыңыз, бауырларыңыз. Ең соңғы тілегім сүйгендеріңізге сүрінбей қосылыңыздар. Пока!